Бүгін қандай той болып жатыр? Тілашар тойы? Сен тілашар тойың, е? О, молодец. Сен енді үлкен жігіт болдың, көрдің бе? Мектепке барып жатсың, үлкен жігіт болдың, сабақ жақсылап оқуың керек. Бүгін қуаныштысың ба, соны айтшы? Иә. А? Айта ғой, ұялмай айт. Иә, қуаныштымын. Қуаныштысың, е? Көп туысқандарың келді, көрдің бе? Иә. Айта ғой. Көп туысқандарым. Сол елдің туысқандардың бәріне қандай тілек айтқың келеді, туысқандарыңа? Қандай тілек айтқың келеді? Айта ғой. Айта ғой. Ау. Айта ғой. А? Тақпақ. Айта ал. Тақпағыңды айта ғой. Қолға шапқын қырқырды, ағам әбден сақтады, қақпан түсті қамшымен, қас қайтып көп басты. Ай, жарайсың, қандай күшті тақпақ. Тағы бірін айтып жібер. Ақжайық Алтай арасы, Қазақстан шалқар даласы, республикама қарашы, жердің дәні маржандай, қырманы асқар таулардай, республикама қарашы. Міне, жарайсың. Үлкен азамат бол. Үлкен азамат бол. Біздің еліміз, қазағымыз бол, Алланың денің сау болсын, алла тілеймін.